Өзгеде тақырыптармен жалғастырайық. Маңғыстауда шіркей көбейіп кетті. Жәндіктер тұрғындарды талап мазасын қашырды. Жұрт әкімдікпен тиісті органдар тазарту жұмыстарын жүргізбей жатыр деп шағымданды. Ал биолог мамандар шіркейдің күрт көбеюі түрлі ауруға алып келетінін айтып дабыл қағуда. Тілшіміз жалғастырсын. Ақтау көшелерінде емін-еркін жүріп тұру мүмкін болмай тұр. Себебі далада 10 минут тұрақ алсаң, ұсақ шіркейлер талап аузы-мұрныңа кіреді. Бұл жағдайдан тұрғындардың әбден мазасы қашқан. Көшеде шіркей көп, бетімізді бәрін шағып, ағаштарды улау керек қой. Тек бір ішінде қышып баса дейді. Былай, енді үстінде толып кетеді, адамның жүрісіне зиянын келтіреді да, мысалы. Улау керек деп ойлаймын мен. Жалпы көбейіп кетті, ағаш көп болған соң ба білмеймін. Көлікті қарашы мына. Жалғыз қалады екен. Шыбын шіркейдің көбейген мамандар да растап отыр. Негізгі себеп биыл жаңбырдың мол болуынан дейді эколог Әділбек Қозбақов. Бүгін ысығаннан кейін олар өздері жоқ болып кетеді және жел болған күндері олар болмайды, яғни желге қарсы ұша алмайды. Табиғатты улаған ол зиян болады, себебі тек қана шіркей масалар емес, жалпы экожүйеге зиян тиетін болады. Ал 20 жылдық тәжірибесі бар биолог Ретипа Қожамжарова бұл пікірмен келіспейді. Ол бұл тек Маңғыстауда ғана емес, Каспий жағалау елдеріндегі проблема дейді. Сондықтан шіркейлерді тез арада улап, санын азайту керектігін айтады. Әйтпесе түрлі ауру тарау қаупі бар. Қауіпті бұл құлақтың ішіне де, әсіресе көздің ішіне кіріп кеткен жағдайда да көздің іші шырышты қабығы бізде базальдық болғаннан кейін ол жерде ол жұмыртқалап кетуі мүмкін. Үлкен адамдарды шаққан кезде қышыма болып, адамдар не істеген кезде үлкен адамдар бірден сумен жуынып тастайды. А жас балаларда температура болады. Яғни дененің қызуын алып келеді. Себебі жаңа шіркей шаққаннан кейін қанға бөгде зат түседі. Шіркейден қорғанудың жолдары даладан келген соң киімді ауыстырып, міндетті түрде шайыну керек. Әрі арнайы дәрмекпен қорғану керек дейді мамандар. Шыбын шіркейдің көбеюі тұрғындардан бөлек жасыл желекке зиян тигізуде. Сондықтан қала әкімдігі әзірге дезинфекция жұмыстарын ағаштарға жүргізіп жатырғанын хабарлады. Жеті шағын ауданды толығымен аяқтады. Мына қоғамдық адамдар көп жиналатын жерлерде, саябақтарда, жаңа теңіз жағада орналасқан ағаштарды, мына адамның көп жиналатын жерлерінде сол таңғы 6-да улау жұмыстары атқарылып жатыр. Әкімдік мамандарының айтуынша, тұрғын үйде шіркей көбейсе, меншік иелері бірлестігі дезинфекция мамандарын шақырып, улауға жеттігін айтады. Ол үшін қаражатты тұрғындар өздері жинайды. Ал көше бойындағы жасыл желекті улау жұмыстары әлі де жалғасатын болады. Айгерім Ашықбаева, Ринат Түсөлиев, Ақтау, қорытынды жаңалықтар.